Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, Маңғыстау облысын көгілдір отынмен жабдықтау бағытында екі ірі жоба жүзеге асып жатыр. Бейнеу Жаңаөзен магистральды газ құбырының екінші тармағының құрылысы жыл соңында аяқталады. Сонымен бірге Жаңаөзен Жетібай Ақтау құбырының үшінші тармағын толық жөндеу жұмыстары қыркүйек айында бітуі тиіс. Аталған жобалар аймақты көгілдір отынмен қамтып қана қоймай, шағын және орта бизнестің дамуына жаңа жұмыс орындарын ашуға ықпал етеді. Бұл тұмыда аумағында теңге шоқ техникам, терең орғазғыш машинам 24 экскаватордың тәуліктік жұмысының жалғыз атқарады. Осындай қарқымен Бейнеу Жаңаөзен магистралды газ құбырының екінші тармақ құрылысы желтоқсанда аяқталуы әбден мүмкін. Жоба Қазақгаз ұлттық компаниясының бастамасымен ақпан айында қолға алынды. Бүгінгі күнде 30% орындалды. Осы магистралдың ұзындығы 308 километр, соның 109-ын қазір өтті. Енді бұл жоба негізі Маңғыстау облысына өте маңызды. Бұл жерде бірнеше проблемалар шешілейін деп тұр. Біріншісі, қазіргі газ құбырынан 40 жылдың үстінде уже пайдаланып келатыр. Қамтамасыз ету үшін осы екінші құбыр керек болады. Былтыр Маңғыстауда тұтынылған көгілдір отын көлемі 2,8 миллиард текше метрге жетті. Бұл республика бойынша газ тұтыну көрсеткішінің 19%-на тең. Аймақта ірі жобалар жүзеге асқанын ескерсек, жалпы қажеттілік 6,9 миллиард текше метрге жетіп отыр. Ал қолданыстағы магистральды құбыр 3,1 миллиард текше метр газ өткізе алады. Жаңа желі іске қосылғанда жылына қосымша 5,8 миллиард текше метр газ өтіп, сұранысты артығымен өтеуге мүмкіндік туады. Дәнекерлеу аяқталған соң оқшаулау жұмыстары басталады. Бұл бағытта 61 шақырымды еңсердік. Бұдан соң құбыр ор ішіне салынады. Қазір 20 шақырым бойынша жұмыс толық бітіп тұр. Екінші жоба Жаңаөзен Жетібай Ақтау газ құбырының үшінші тармағын толық жөндеу. Оның құрылысы 90%-ға орындалды. Қазір сынақ жұмыстары жүріп жатыр. Талғат Ислам, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24.